саламатсыздар ма балалар? Балалар, қазір біздер бірінші шаттық шеңберін орындап алайық, иә? Иә. Күніміз ашық болсын. Аспанымыз көк болсын. Көк аспанның астында жануарларға қамқор болып, табиғатты қорғайық. Жарайсыңдар балалар. Балалар, біздің бүгінгі ұйымдастырған қос әрекетіміздің тақырыбы үй жануарлары. Үй жануарлары және олардың төлдері жайында. Балалар, қазір мен сіздерге үй жануарлары жайында сіздерге мәлімет беретін боламын, иә? Балалар, бірінші біздер қарайық. Қазір бізде жылдың қай мезгілі? Көктем мезгілінде қандай құбылыстар болады? Күн ашық, жылы болады, иә? Талдарымыз бүршік жарып, жапырақ шыға бастайды, иә? Барлық жан-жануар көктем мезгілінде тіршілік оянып, табиғат оянып, бәрі жан бітіп тіршілікке енетін болады, иә? Сонымен қатар балалар, көктем мезгілінде біздің жануарларымыз төлдейтін болады. Көбейіп, төлдейді екен жануарларымыз, иә? Енді балалар, мен осы жануарлар жайында сіздерге кішкене мәлімет беріп өтейін. Суретке назар аударайық балалар. Қарайық суретте. Қандай жануарлар тұр суретте? Жануарлармен танысайық. Атап өтейік. Кім айтады, айтамыз? Сиыр. Ешкі. Қой. Дұрыс айтасыздар балалар. Балалар, енді осы жануарлардың төлдерін тауып алайық, иә? Олардың төлдері болу керек қой. Суретке назар аударып жіберейік, иә? Қандай жануарынан келді жаңа? Сиыр. Оның төлін қалай атаймыз? Бұзауы. Өте дұрыс айтасыздар. Бұл қой екен. Оның төлін қозы деп атаймыз. Бұл ешкі. Оның төлін лағы дейміз. Ал мына суретте тұрған екі өркешті қандай жануар мынау? Түйе. Бота дейміз, Ерасыл. Өте дұрыс айтасың. Ал мына жануар? Жылқы. Оның төлі құлыншағы. Дұрыс айтасыздар, құлыншақ дейміз. Балалар, енді бұл жануарлардың барлығы адамзат баласына, бүткіл табиғатқа бұның барлық пайдасы бар екен, иә? Біздер сиыр жануарынан қандай өнімдер аламыз? Бізге пайдасы бар ма? Сиыр бізге қандай өнім береді? Бір ғана сүт өнімінен бірнеше өнім алады екенбіз. Сүтін, айранын, құртын, майын, ірімшік, соның барлығын аналарымыз дайындап, сіздердің алдарыңызға беретін болады, иә? Балалар, енді біз тек қана бұлардан керекті өнімдерді ғана жүннерінен де бізге пайдасы бар екен, иә? Жүн өнімінен, мысалы, қойды алайықшы. Қойдың жүнінен бізге анамыз не жасап береді? Дұрыс, қолғап тоқып береді. Үстімізге киетін кеудеше. Дұрыс, аяғымызға жүннен тоқылған шұлық істеп береді екен. Сонымен қатар балалар, және де осы жүндерден бізге әдемі, ою өрнекті кілемшелер тоқылады екен. Сырмақталып, үлкен әжелеріміз бұрынғы заманда әдемі болып киіздері басқан осы жүн өнімінен. Ол өте жылы болады. Көп пайдасы бар екен, не балалар? Енді балалар, осы жануарлар туралы олардың қазір дыбысын тыңдап көрейік. Жануарлардың дыбысын тыңдаймыз, иә? Қай жануарлар қалай дыбыстайды екен, иә? Соны біздер қазір табатын боламыз. Жануарлардың дыбысын анықтайтын боламыз. Олар қалай дыбыстайды екен? Қазір тыңдаймыз. Үнтаспа арқылы, иә?
қазір екен, иә, төлмен бірге, иә? Өте тамаша, жақсы аттыңыздар балалар. Енді балалар, біздер қазір, мана айттым ғой, қойдың жүнінен бірнеше түрлі өнімдер алынады дедім, иә? Соның бірі біздің қазақтың ұлттық ою-өрнектерінің бірі. Бұл қандай ою-өрнек деп айттық? Қошқар мүйіз. Біз осы қошқар мүйіз жабыстырылған кілемшемізді алдымыздағы желім арқылы жабыстырып, мына жүнменен осының ішін өрнегімізді толтыратын боламыз қазір. Әсемдейміз осы кілемшеміз, иә? Қане столға келіп жайғаса қойыңыздар. Келіп әдемілеп отыра қойыңыздар. Бөліп отыра қойып. Біреуіңіз ана жаққа отыра қойыңыздар. Әдетте ана жаққа барып отыра қойып. Әдемілеп алдымыздағы кілемшемізді аламыз әдемі. Мына желімді мұқият қолданамыз, аузымызға салмаймыз балалар, иә? Өте зиян ол. Қақпағын ашып қоямыз. Мен қазір біреуін көрсетемін. Қане көмек ретінде ала қой. Кілемімізді алайық, мінекей қақпағын ашып қоямыз. Енді әдемілеп өрнегіміздің үстіне желімді жағып шығамыз. Әдемі етіп желімді жағып аламыз. Мұқият болып жағыңдар балалар, әдемілеп. Жағып болсақ, желімізді қоямыз. Сосын алдымыздағы жүнді алып, жоғарғы жағынан бастап, әдемілеп, әсемдеп жабыстырып шығамыз. Кішкенеден алып, әдемілейміз. Апа, маңдайына? Иә, әдемілеп. Өте тамаша. Әдемі жасап жатсыздар. Ерасыл, кілең жабысты ма? Ал, жүнің жабыстыра ғой енді. Үстіне жабыстырып шық жүніңді. Жабыстыр. Тамаша. Әдемі шыққан. Мен болдым. Қане балалар, жұмысымызды аяқтап болдық па? Кілеміміз өте әдемі шыққан сияқты, иә? Менің кілемді қарай қойыңдаршы. Әдемі, иә? Кілеміміз өте әдемі шыққан екен. Дәметкеннің кілемшесі. Әдемі өнектелген, иә? Енді балалар, жұмыс ұнады ма сіздерге? Иә. Енді қайтадан орнымызға тұра қояйық, келе қойыңыздар. Енді балалар, біздер жаңа жануарлармен таныстық, иә? Енді осы жануарлар туралы кім тақпақ біледі?
сен? Ая, білесің ба тақпақ? Қане, айта ғой тақпағыңды. Айта ғой. Құншақ, құлайсың дауылын. Дос болсайшы құншақ, мен сияқты баламмен. Тамаша, жарайсың. Ая құншақ жайында тақпақ айтты, я? Енді кім айтады тағы да? Каусар, айта ғой тақпағыңды. Шөре? Шөре лағым, тентек болма шырағым. Секек демей. Секет демей емінді ал, Сектен демей. тектен демей құлағым. Жарайсың. Каусар? Лақ жануарына көңіл айтып тұр, я, тақпақты, я? Өте тамаша. Енді балалар, қазір біздер Қошақаным әнін бірге айтатын боламыз, я? Қошақан әнін бірге айтатын боламыз. Қошақан айдында, ойнақты жүргені, ақырына айменен, шекердегі балменен, жеті болы сағына, Қошақан айменен, Өте тамаша. Бұл Қошақан жайында ән, я? Жаз кезінде демалыста атамыздың, әжеміздің ауылына барғанда осы әнді айтуларыңызға болады, балалар. Енді балалар, бүгін біздер оқу сәрекемізде немен таныстық? Қошақанмен. Үй жануарлары сіздерге ұнай ма? Олардың беретін пайдасы қандай дедік мана? Пайдасы бар ма бізге? Несімен ұнайды дедік? Олардың көптеген бізге беретін өнімдері бар екен, я? Және жүнінен де көптеген пайдалы заттар өндіріледі екен, я? Кілемше тоқиды дедік. Я, қолғап, дұрыс айтасың, әділ. Әдемі кеудеше тігіп береді екен әжеміз жылы, я? Бас киім тоқып береді. Балалар, біздер осы жануарларымызды қорғап, күтіп, және қамқор болып жүрейік, я? Жануарларымызға, я? Балалар, бүгінгі оқу әрекет ұнады ма сіздерге? Қызықты болды ма? Бүгінгі оқу әрекетке қатысқандарыңызға көп рахмет сіздерге. Сау болыңыздар, балалар. Сау болыңыздар.